Шахризаттың каналына қош келдіңіз. Шахризаттың дастандарын қабыл алыңыздар. Қасиетті қайың. Бірінші жыр. Ертеде. Ертеде өткен заманда көп нәрсе өткен беймәлім бұл адамға. Көктем келді, май туды да, жер жүзі жап-жасыл боп құлпырғанды табанда. Бұл дүниеде хан өтіпті бек деген, кешкен ғұмыр қызық болды көппенен. Бір басына артқанымен дәулеті, жалғыз перзент қызығына жетпеген. Алған әйел гаремге де сыймады, алдамшы үміт хан күнін қимады. Күн соңынан күндер өтті қаншама, желге ұшқан уақытқа да жоқ шара. Бір күні ол уәзірі мұхитты бір балгерге бірге ертіп келгенді. Амал бар ма айтқан сөзге күмәнсіз, байғұс патша ықыласымен сенгенді. Балгер айтты: гареміңде бір қыз бар, күдеріңді босқа үзбе сарылып. Перзентіңді қолға алғанда сын туар, пейіліңмен амал қылғай жарылып. Әке соның қарақшы екен, жалғысың, іздеп келер жиып тастап барлығын. Жоқты сұрайды, сұрағанын бер оған, ол адал дос, әділ жауым сен оған. Жолай патша сан арманға берілді, көңіл тыншып мақсатына сенімді. Кенет айтқан уәзірдің уәжі адастырып бәрі күмән көрінді. Уәзір айтты: о ханем, дос жылатып айтады, жау күлдірештен қозып сайданы. Білгір сөзін не қыласыз одан да, ханзаданы бір жақты етейік амалдап. Мен пақырың бірдемедер кім едім, бірақ сізбен бірге соғады жүрегім. Қарақшының оң болсын ба тұқымы, шешесінен құтылсаңыз одан да. Ақ сүйектен ана тауып балаңа, өш парқыңды осылайша бағала. Сарайға енді баяу басып қыз кірді, ақ қол мойын сұңғақ бойы сызылды. Адам емес перизаты адамның, хан жүрегі көмейіне тығылды. Хан сөйледі: сені қалай көрмегем, көрігіңнен қайтып қалам кендемен. Сені туған өз анаңнан айналдым, шыныменен туылдан ба пендеден. Бақытыңнан қыла қойман кендемен, әйелім көп, жақсысына тең көрем. Сол бақытты бұйыртпады құдайым, ол бақытты сенен қалқам сұрайын. Хош, сонымен күн соңынан күн өтті. Көп күттірген хан басында күн жетті. Алла берген жалғызына Хақнұр деп ат қояды ашып салып жүректі. 30 күн ойын, 40 күн тойын жасады. Көңіл шіркін арнасынан тасады. Бір күндері зәңгір келді сарайға, күтіп алды көптен тосқан атаны. 3 күн, 3 түн қонақ болып асығыс, зәңгір енді жол қамына сайланды. Күйеу айтты: бұйырыңыз берейін, бұйымтайға не сұрайсыз, көрейін. Зәңгір сонда: қасиетті Жетісанға жүгініп, сұрайын ал, болам десең кең балам. 7 қару, 7 қара, 7-ге толған кезде Хақнұрыңды бер маған. Осынау сөз, осы бетті ашуды, ашу деген білмес ақыл тосуды. Ей қарақшы, сыйлағанды білмеген, осы жерде қойсаң екен бөсуді. Қарақшының тәрбиесін алардай, менің балам отырма жанбаға алмай. Сыйластығым сарқылмасын десеңіз, ең дұрысы қадірімен кетсеңіз. Деген патша өмен түстей бұзылып, атасына қарамады бұрылып. Бірақ зәңгір артық сөзге бармады, қалағанын сұрағанмен алмады. Есігінен аттай беріп патшаның соңғы сөзін бір түйіндеп қалғаны: иә патшам, берген күн үшеу, біз ашамыз араздықтың кісенін, бірақ ол күн кеш болама деп қорқам, үміт үзбей сол күндерді күтемін. Зәңгір шықты, мұхит кірді соңынан, Әзәзілдің күні туып оңынан, жайлап басып патшамызға таяу кеп, мүсәпірсіп құбылады аяр бет. Айттым сізге осылай деп баяғы, айтқанымдай болып шықты аяғы.
Еркежанның бауырына салуына, ол хан қызы, анасы деп қалуына. Еркежан сол кездегі қазақ даласын билеген Қайым ханның жалғыз қызы болатын. Екінші жыр. Біреуге кең, біреуге кем дүние, көз тастаймын кейде өзіңе сүйене, іштен тынып тек ойлайтын шпандар, ұқсайтындай бүріп алар бүйіге. Кәрі есірсе ақыр заман орнады, жас ерсізде дүйім жұртын сорлады, жарлы есірсе бір алласын қорлады, хан есірсе сұрапылдың болғаны. Бір күндері бек жорық қаттанды, бұзамын деп дұшпан салған қапталды. Сол түстікке бет алған бұл сан мың қол шоғырланып бір жерге кеп тоқталды. Ақ шатырды түзеп қойып түгелі, демалыстың қамдарына кіреді. Сол бір күні патша кімнің кімдігін абайсызда біледі. Хош, бүкіл әскер әбден ас ішіп, барды жоқты әңгіме етіп, ымырт үйірілген соң жан-жаққа сақшыларын бекітіп ұйқыға кеткен кез еді. Ханның құлағы кенет жақын маңнан естілген сыбдырға елең ете түседі. Орнынан тұра кеп, сонау жердегі қарағай түбінде тұрған қос көлеңкенің қарады. Ақырын ғана мысық жүріспен жасырын келіп жақындайды. Ол дауыс иесін айтқызбай-ақ таныды. Мұхит. Келісілген күні бұрын бұл соғыс. Кімге керек сайқы мазақ төңкеріс, әлгі ақымақ әйелін де жоқ қылды. Енді көрсін қандай екен жан беріс. Аман есен оралғанда сарайға, мұрагерін жоқ қылайық табанда. Жау жағына бергеннен соң кепілдік дегеніме мен де жетем қалайда. Патша келіп өз орнына жайғасты, сана дал-дал бойын ауыр ой басты. Неге қай бір жерде қай тұста мына ақылы қара басып алжасты. Ол өзінен көп нәрсені сұрады. Жауабы жоқ қаптап кетті сұрағы, амал барма жарасынан жау шықты. Құдай оны дәл осылай сынады. Әрі дөңбекшіп, бері дөңбекшіп, кірпігі айқаса алмаған патшаны анадай жерде жатқан бір жас жігіт үнсіз бақылап жатқан тұғын. Жас жігіт: ох, анем, неге сонша қиналдың? Көкірекке сыймады ма? Жиған мұң, басыңызға түскен болса бір қайғы, енді ештеңе болмайды, деді патша. Өз алдымда не күтіп тұр білмедім. Бір мехнатқа айналардай күндерім. Өзегімді өртеп барады өкініш. Енді маған шынымды айтсам бәрі бір. Көмектесші, хақ нұрымның хәлін біл. Зәңгүр деген қарақшыны тап балам, одан басқа көмек болар жоқ маған. Таң атқан соң ұрысқа әскер аттанды, қыр астынан жау әскері тап болды. Айқыш-ұйқыш айқас кетті басталып, аспанымнан қан аралас жас тамып. Соғыс осы, күйреу азабы, маңдайыңа бес батпан сор жазады. Өкініші Мұхитдиннің сол күні орындалды бүкіл қойған талабы. Аяқталды, бітті соғыс, бітті шу. Құзғын достық өлексен шұқысу, достық десер ашқараққу нәпсімен өз жемтігін түбегейлі құртысу. Ханды салып темірдей тас торына, жау әскері аттанады жолына. Жаралы биік жуаны тәні жаралы, айқай салды Мұхитдиннің соңынан. Ей Мұхитдин, иттігіңді жасадың. Бейшара бір күн туарын тосамын, сол бір кезде өнеріңді көрермін, сертім сертақ сыбағаңды беремін. Мұхит болса сақ-сақ етіп күлгенді. Атын теуіп бұрылмастан жүргенді, өйткені ол патшамыздың жақында өз еліне оралмасын білгенді. Назарларыңызға рахмет, жалғасы бар.